Садақ пен жебе ату өнерін әлемнің көптеген халқынан кезіктіруге болады. Ал ат үстінде садақ ату Евразия даласындағы көшпенділерге ғана тиесілі. Бұл экстремалды спорт жамбы ату деп аталады. Жамбы атудың ерекшелігі құйғыта шапқан ат үстінде өте шапшаңдықпен және дәлдікпен садақ ату. Батырлар мен мергендер биік бағана жамбасын атып түсіру арқылы өз мықтылығын дәлелдеген. Жамбы көне түркі тілінде ембу, құймалы алтын немесе күміс тұяқты білдіреді. Оның тай тұяқ, қой тұяқ, асық жамбы, бесік жамбы, түйегөз, қойбас секілді түрлері бар. Журналист Бекен Қайратұлының айтуынша, көшпенділер жамбы ату сайысын жауынгерлердің мергендік қабілетін жетілдіру үшін ойлап тапқан. Басты мақсат әскери жауынгерлік даярлықты жетілдіру және ел арасындағы мергендерді анықтап, соғыста пайдалану болды. Жамбы ату жайында халқымыздың жыр дастандарында да айтылады. Мысалы, Қобланды батыр жырында бас кейіпкер жамбыны атып түсірген үшін құртқа сұлуды алады. Бұл көшпенділер қоғамындағы мергендер мәртебесін көрсетеді. Жамбыны атып түсіру садақшының физикалық күші мен шеберлігі ғана емес, ішкі тыныштығы мен рухани байлығы да қажет. Бұл қазақ халқының кез келген өнерінде рухани тәрбиенің маңызды орын алатынын көрсетеді. Жамбының жарыс жолы 100 метрге дейін жетеді. Мұнда ең бастысы шапшаңдық пен дәлдік. Бұл жауынгерлердің мергендік қабілетін жетілдіру үшін, ел арасындағы мергендерді анықтау үшін маңызды болған. Қазіргі таңда бұл өнер ұлттық спорт ретінде қайта жаңғырып, жастар арасында кеңінен танылып келеді. Садақ ату арқылы қазақ жастары қиындықтарды жеңуге, мақсатқа ұмтылуға, шынайы шеберлікке жетуге үйренген. Бұл қазақ халқының мергендік өнерінің шыңы, ата-бабамыздың айбыны мен ерлігінің символы.